Түркістанда осыдан 4 жыл бұрын құрылған туризм полициясының қазіргі ахуалы қандай? Кезінде тәртіп сақшыларына берілген арнайы техникалар қазір бар ма? Қалаға келген қонақтарға кәсіби қызмет көрсетуі тиіс мамандармен арна тілшісі тілдесіп қайтты. Көктем келді, ауа райы жылыды. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі мен Керуен сарайға жалпы қаланың көрікті жерлеріне келетін қонақтардың қатарда артып келеді. Күні кеше өткен Наурыз мерекесінде шетелдік туристер де көптеп келіп жатты. Дегенмен кезінде арнайы техникамен жабдықталып, төрт тілді меңгерген мамандар бүгінде қайда жүр? Дәл осы мәселені білмекке бүгін туризм орталығына арнайы келдік. 2019 жылы сол кездегі үкіметтің арнайы тапсырмасына сәйкес Түркістанда көші-қон полициясы басқармасының жанынан жаңа бөлім, яғни туристік полиция құрылған болатын. Қаланың халықаралық беделін арттыру, елімізге шетел азаматтары келген кезде қауіпсіздігін қамтамасыз ету және оларды толғандырған кез келген сұрағы бойынша ақыл кеңес беретін полицейлер қазір бар ма? Алғашқы жылдары арнайы техника мен Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің маңынан табылатын тәртіп сақшыларын іздеп көрдік. Бір қызығы, жақында ғана туризм маусымы ашық деп жарияланған рухани Астанадан аталған қызметкерлерді аңғара алмадық. Олардың бар жоғын білмек үшін осындағы азаматтардан сұрастыруды жөн көрдік. Жетер, ассалам алейкум. Дәл осындай машинамен туризм полициясы жүретін еді. Туризм полициясы деп жазуы бар. Қазір жүріп жатқан жоқ. Дәл осындай машинамен. Ар жақта бар. Қай жерде? Бас жақта осы көшенің басында полицейский пункт. Бас жағында сосын. Жоқ, полицейский пункт. Мына жерде де бар полицейский пункт. А туризм полициясы деген не? Тур полиция ма? Сол мына жақта қалса. Осы жерде ма? Мына ары қарай жоқ, мына жақта қалса. Анау не шықты, караван. Караван, жолдың бойында. Прямой басын. Сырт жақта не? Жол. Рахмет, шықты. Жолаушыға жол сілтеген жігіттердің айтуымен полиция бөлімшесіне бас соқтық. Бағытымыз бұрыс емес, дұрыс болып шықты. Туристерге қызмет көрсететін мамандарды да дәл таптық. Аяқ тілдерін астан. Бізде туризм полициясы деген бар. Иә. Сол қызмет атқарып жатыр ма? Атқарып жатқан жоқ па, әріптестер? Осы жерде кезеңізші. Осы біз туризм полициясы. Туризм полициясы деген қазір жазуы бар, көліктеріңіз бар, арнайы техникамен қамтылған. Сіздер ма? Негізі? Кімнің ақпарат алуға болады? Қандай не қамтылған, қандай жұмыстар атқарылып жатыр төрт жылдан бері? Не істедік деген сияқты. Қазір. Сіздерден бір қылмыстық не сұрайын деп жатқан жоқпын, ақпаратты. Статистика немесе бір нәрсе. Менікі жалпы туризм полициясының жұмысы. Сол сияқты сұрайын деп. Ескертусіз келгеннен соң полицейлердің аздап абдырап қалғандары болмаса, қызмет көрсетуге әбден әзір екендерін жеткізді. Тек дәл біз түсірілім жасаған уақыт қаладағы ауқымды оқу жаттығумен сәйкес келіпті. Дегенмен мамандардан көкейдегі сауалдарға тиісті жауап алдық. Қандай оқиғалар болды мысалы туризм полициясы болған кезде сіздерге? Жүгінген азаматтар болды ма? Иә, әрине болды. Бізде шетелдіктен келетін болатын, Швециядан келген болатын азаматтар паспортын жоғалтып алған болатын. Және де соларға біз көмек бердік, миграционныйға барып, бағдар беріп, сол жақта сөйлесіп, олармен тіл білген үшін бізге соға алып барады, біз көмек береміз сөйлесу жағынан. Және де болды оқиға қонақ үйде. Шетелдіктер орнатылған болатын, оларға ұнамады қонақ үйдің жағдайы. Біз солармен сөйлесіп, басқа қонақ үйге орнастырып бердік, бағдар бердік, сөйтіп жүреміз. Кезінде бесеу болған туризм полициясының саны 18-ге дейін артыпты. Бұл қуантарлық жағдай. Алайда оларға аманатталған арнайы техникалар бүгінде неліктен көрінбей кетті. Қазір сіздерде электрокар жоқ дейді. Жоқ, электрокарларымыз бар. Қызмет жасап жатыр. Иә, қызмет жасап жатыр. Олардың жанында аккумуляторларын алып қалған электрокар жоқ деп айтты. Электрокарларыңыз бар, жөндеу жұмыстары жүргізеді, электрокарлар бар. Қазір көре аламыз. Қазір көре аламыз. Қай жерде, қай бағыттарда жүріп жатырсыз? Жоқ, ремонтта электрокарларымыз бәрі жөндеуде. Сіздер қалай жетіп жатырсыз? Біз қазір бізде штат бойынша адам көбейген. Бұрын біз 5 адам едік штат бойынша, осы Түркістан қаласында 5 адам едік. Қазір туристік аумақ кеңейген сайын бізде штат бойынша адам да көбейіп жатыр. Бізге қазір 18 адам болды штат бойынша. Жандықта мысалы, мына жерде парк первый президента екі туристік полиция қызметкері жүреді. Любой уақытта тез жетеді ол жерге. Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің алдында тоже қызметкерлер бар, бөлім тастаған, керуенде отдельно қызметкерлер бөлім тастаған бөлек. Кез келген уақытта жетеді. Сосын бізде сос кнопкалар орнатылған. Сос кнопка тоже жедел бару үшін, көмек беру үшін орнатылған. Баса да 3 минуттың ішінде қызметке жету керек. Бізге рация бойынша келеді, хабарлама, біз жетіп барамыз. Қай жерлерде орнатылған? Рациямыз бар. Так, сосын мына жерде көріп тұрсыз ғой, көк.
Осы сос кнопка бар, сосын ана жақта, қайық жақта керуен сарайдың басында, арена жақта тағы бір сос кнопка бар. Мешті екі сос кнопка бар, сосын ар жағында, площадь жағында, Евразия жақта, сол жақтарда тағы екі сос кнопка бар. Барлық істеп тұр, барлық дұрыс. Бүгін оқу жаттығуға байланысты жоқ па сонда қазір нелер? Біз қазір Қожа Ахмет Яссауи кесенесі жақтан келе жатырмыз. Ешқандай тәртіп сақшысын, туризм полициясын көрген жоқпыз. Ол бүгінгі оқу жаттығуға байланысты ма? Оқу жаттығуға байланысты, иә, барымыз территориядамыз. Қауіпсіз қала жобасы аясында арнайы орнатылған батырманың да біреуін тексеріп көрдік. Қоңырау шалында камерадан біз екенімізді білді ме, әйтеуір тәртіп сақшылары кері байланысқа шыққан жоқ. Біздің де мақсат тек батырманың қызметін тексеру болатын. Сондықтан полициямен тілдеспегенімізге қатты қынжыла қоймадық. Түйгеніміз Түркістанда туристер мен тұрғындарға қызмет жасайтын мамандардың қатары артыпты. Ал көліктері жөндеуде жатыр екен. Бұл туралы нақты ақпараттарды алдағы уақытта тағы да анықтайтын боламыз. Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.